Шемонаиха қаласында да іргетасы осыдан 90 жыл бұрын қаланған ескі мектеп орнына жаңасы салынып жатыр. Бұған қаражат ұлттық қордан бөлінді. Шалғайдағы жұрт дәл осы білім ордасының құрылысын 30 жылдан бері күткен еді. Жалпы өңірде келер жылдың соңына дейін 20 мектеп салынады. Шемонаихада жаңа білім ордасы салынбағалы 35 жыл болыпты. Сондықтан заманауи ғимарат құрылысының басталуын жергілікті жұрт көптен бері аңсап келді. Ең алдымен теміржолшылар ықшамауданындағы балаларға талапқа сай мектеп салу туралы шешім қабылданған. Оның да өз себебі бар, дейді әкімдік өкілдері. Теміржолшылар кентінде өте жақсы маңызды орын алып тұр. Өйткені қазіргі балалар оқып жатқан мектеп қазіргі талаптарға сай келмей тұр. Санитарлық талаптар бар, және бір орынға арналған орын талабы орындалмай тұр. Соған байланысты жаңа мектеп, кең, үлкен, жайлы мектеп салу шешімі қабылданды. Қазір құрылыс қарқынды жүріп жатыр. 310 орындық білім мекемесінің сырты сәнді, іші кең болады. Жоспар бойынша осы жылдың соңында қолданысқа беріледі. Халық саны өсіп келе жатқан Өскеменде де мектеп құрылысы өзекті. Әсіресе қаланың сол жағалауындағы тұрғындар саны жыл санап көбейіп келеді. Соңғы 10 жылда 20 мыңға артты. Қазір бірнеше білім беру мекемесі салынып жатыр. Серік Шайзадаұлы дәл осы маңда тұрады. Кейін немерелерінің заманауи ғимаратта білім алатынына қуанышты. Мектептің жылдамынақ бітіріп, осы балалардың кіруіне жылдан бірақ үлес қосты екен деймін. Сондағы жұмысшылар, басшылар. Өйткені осында көп тұратын тұрғылықты адамдар соны күтіп жүр. Жылдан бірақ біткенін балалардың соғын баратын. Салынып жатқан нысандардың сәні ғана емес, сапасы да сынға алынады. Өйткені ондағы оқушылар жан жақты әрі қауіпсіз жағдайда білім алуы тиіс, дейді сала басшылары. Біз құрылыс барысын жиі бақылаймыз. Өйткені жайлы мектеп ұлттық жобасымен салынып жатқан әр ғимараттың атына заты сай болуы қажет. Ол жерде оқушылар еш кедергісіз, қолайлы жағдайда білім алуы керек. Өлкеде апатты мектеп деген атымен жоқ, дейді білім басқармасының мамандары. Келер жылдың соңына дейін облыста 20 білім беру мекемесі бой көтерсе, ескі ғимараттар саны да біршама азаяды. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет.